Куагер кәсіби клубының пайда болуымен Петропавлда шайбалы хоккей қарқынды дамып келеді. Жергілікті ұжым жыл сайын ел біріншілігінде өнер намысын абыроймен қорғап, сәтті өнер көрсетуде. Айта кету керек, бүгінгі таңда Қызылжар өңірінде шайбалы хоккей тек кәсіби деңгейде ғана емес, жасөспірімдер арасында да кең етек алуда. Балалардың жаттығу барысымен біздің түсірілім тобы танысып қайтты. Шайбалы хоккеймен кәсіби шұғылданған кез келген адам НХЛ сында әлемнің ең үздік лигаларында өнер көрсетуді армандаған болар. Өз әлеуетін дамытып, кәсіби спортта алғашқы қадамдарын жасау мүмкіндігі осы жылдан бастап солтүстік Қазақстан облысы аудандарынан келген ұлдарда пайда болды. Олимпиада резервінің мамандандырылған мектеп-интернат колледжінің базасында өткен жылы хоккей бөлімшесі ашылды. Набор велся летом. Жеткіншектерді қабылдау жұмыстарын алғаш жазда жүргіздік. Өңіріміздің әр ауданнан хоккейге деген қызығушылығы мен қарым-қабілеті бар ең үздік балаларды жинадық. Балалардың жақсы жаттығуын, дұрыс тамақтануына дейін барлық қолайлы жағдай жасалған. Ата-аналар да балалар да дән риза екендіктерін білдіріп жатады. Бұрын балалар өз аудандарында орта мектептер базасында оқыған. Аймақтың барлық ауылдары жабық корттармен және мұз алаңдарымен мақтана алмайды. Ал облыс орталығында балалар үшін барлық жағдай жасалған. Білікті жаттықтырушылар, үздік мұғалімдер және әрине кәсіби мұз айдынында оқу-жаттығу жұмыстары жүреді. Жас хоккейшілердің негізгі құрамына аудан балаларынан бөлек Қазақстанның басқа қалаларынан жас өспірімдері де кірді. Богдан Бондаренко Петропавлға Атырау қаласынан келген. Себебі солтүстіктегі жаттығу процесін әлдеқайда тиімдірек екенін мойындады. Жаңа регламент бойынша мен 2008 жылға туылғандар арасында ойнай алмадым. Содан құлагерге ауыстым. Еш өкінбеймін. Солтүстік өңірде ойнаған тиімдірек. Хоккеймен шұғылданып келе жатқанына 9 жылдың жүзі болған Олжас Асхатұлының арманы КХЛ клубтарының бірінде өнер көрсету. Мені хоккей үрмесіне әкем әкелді, кейін өзімнің де құлшынысым оянды. Алғашқыда Арлан клубында ойнап бастағам. Ал құлагерге ауысқаныма 2 жыл болды. Клубтағы атмосфера мен дайындық барысы жақсы. Ұжымның алдында үлкен жоспар бар тұр. Алдағы маусымның басты мақсаты Қазақстан Республикасы чемпионатын үздік үштігінен көріну. Әміре Ақбатай, Райымбек Бегужаев, жаңалықтар қызметі.